Нұр жауып тұрған көктемде, гүл тере барсаң бөктерге, қоңыраулатқан аспанды найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Қоңыраулатқан аспанды найзағай шаншып өткенде, есіңе мені алғайсың. Мұқағали Мақатаев 1931 жылы 9 ақпанда Алматы облысы, қазіргі Райымбек ауданының Қарасаз ауылында дүниеге келген. Ақынның азан шақырып қойған аты Мұхаммедқали. Ол әжесі Тиынның қолында өсіп, анасын жеңгесіндей қабылдайды. Балалық шағы соғыспен қатар өткендіктен ақын тағдырдың ащы дәмін ерте татады. Оның әкесі 1941 жылы Калининград майданында қаза табады. Әкесі қарапайым шаруашы, колхозда сушы болған. Ақынның тұңғыш өлеңдері «Қырман басында», «Қойшы бала Әктай» 1949 жылы аудандық «Советтік шекара» газетінде жарияланды. Ақынның «Қарлығашым, келдің бе», «Дариға жүрек», «Аққулар ұйықтағанда», «Шуағым менің», «Соғады жүрек», «Жырлайды жүрек», «Шолпан», «Өмір өзен, өмір дастан» және тағы басқа да жыр жинақтары, сондай-ақ «Қош махаббат» атты прозалық кітабы да бар. Біршама өлеңдеріне ән де жазылған. Әрі қарай сіздерге менің сыныптастарым ақын атамыздың өлеңдерін оқып береді. Мұқағали Мақатаев. Ана, сен бақыттысың, жыламағың. Ана, сен бақыттысың, жыламағың. Жай түсіп жатқанда да құламадың. Тәңіріңнен мен едім ғой сұрағаның. Сондықтан да жыламағың, жыламағың. Бармын ғой, тірімін ғой, қасыңдамын. Өлмеймін мен, өзіңдей асылданмын. Таусылып өз-өзіңмен шашылмағың. Байрағың, берекеңді қашырмағың. Мен сенің қанықпын ғой көз жасыңа. Өзім кепіл тот басып тозбасыма. Екі жыр жазсам саған бірін арнап, ана деп жаздым ылғи сөз басына. Тәңірім кешіре көрсін кесірімді, аспанға жазам сенің есіміңді. Ана, сен бақыттысың, тербете бер, құба талда иілген бесігіңді. Мұқағали Мақатаев. Шыда, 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 шыдай түс, шыда тағы. Шыдамдыны мына өмір ұнатады. Үміттің құла не құла таңы әйтеуір бір атады, бір атады. Өмір, өмір болмайды түңілуге, бұл мәңгі сені жазбаған сүрінуге. Қайта тұрып қақың бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғанын. Шыдадың ғой, шыдай түс дамылдағың йогтарын бас ұрып табынғанын. Шыда, шыда, шыдай түс, тағы шыда. Тас тау құлатқан тасқынның ағысына кір жуытпай кіршіксіз намысыңа қарысуға. Мұқағали Мақатаевтың өлеңі. Үш бақытым. Ең бірінші бағытым — халқым менің. Соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің. Тас жүректі тілімнен түңілмедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші — отан деген. Құдай деген кім десе, отан дер ем. Оты сөнген жанғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел дағы отал менен. Мен Еңсебек Саят, алтыншы Д сынып оқушысы. Мұқағали Мақатаев. Көктемде келер. Көп кешікпей көктемде келер енді. Көгеретін тіршілік көгереді. Қу бұтағы арса-арса кәрі еменге. Келер көктем білмеймін не береді. Көп кешікпей көктемде келер енді. Көгереді ауылдың төңірегі. Ерте кеткен досымның қабірі тұр. Келер көктем білмеймін не береді. Көп кешікпей көктемде келер енді. Барлық нұр көсір төгер енді. Сағынышы сағытқан жапа жалғыз менің жесір жеңгеме не береді. Назарларыңызға рахмет, қош сау болыңыздар.